Мәдениет елдің мәртебесі. Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында халықтық атағы бар көркем өнерпаздар ұжымының фестиваль концерті басталды. Бұл шара маусым айына дейін жалғасады. Өңірдегі барлық ұжым өз өнерін ортаға салып, көрермен қуантпақ. Қазақстан 130-дан астам ұлтпен ұлыс қоныстаған құтты мекен. Ұлттар достығы мен мәдени шежіреге толы шараларда сол себепті жиі ұйымдастырылады. Бүгінгі фестиваль концертке қатысушылардың көкейінде де осы мақсат тұр. Бейбітшілік пен бірлікті сақтау басты міндет, дейді қатысушылар. Тыныштық болсын, бейбітшілік болсын, былай қараса бәріміз осы үшін келіп жатырмыз ғой. Орыс болса, қазақ болса, неміс болса, қарамай бәріміз бүгін осы ассамблея қатысым. Фестивальге 160-қа жуық ұжым қатысады. Мәдени шараның алғашқы күні 20-дан астам вокалдық топ пен би ансамблі, кино және бейнелеу студиялары өнер көрсетті. Шараның мақсаты рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақаласын насихаттау. Облыс халық шығармашылығы бұл фестиваль концертті жыл сайын өткізіп келеді. Биылғы жыл сайын біздер жаңағы облыс тұрғындарының арасына жас ерекшеліктеріне қарамастан таланттарды анықтап, оларға қолдау көрсетсек, ал биылғы фестиваль тек қана халықтық және үлгілі атақтары бар көркем өнерпаздар ұжымдарының арасында өтеді. Бұл көркем өнерпаздар ұжымдары өздерінің халықтық үлгілі атақтарын 3 жыл сайын қорғап отырады. Фестиваль қорытындысы бойынша үздік өнерпаздар бағалы сыйлықтармен, сертификаттармен марапатталады. Айта кетейік, облыста 1200-ге жуық клуб жұмыс істейді. Өнер мекемелерінде 11500-дей өнерпаз бар. Әсем Самбаева, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.